Биылғы басты саяси дода ең көп дауыс берілген сайлау ретінде тарихқа енуі мүмкін. Өйткені электораттың белсендігі жоғары болды. Президент сайлау аяқтала салысымен іле-шала саясаттанушылар, экономистер мен әлеуметтанушылар бас қосып дауыс беру барысын талқылады. Сарапшылар жыл өткен сайын қазақстандықтардың саяси мәдениет артып келеді. Оны сайлау бөлімшелеріне қарай ағылған халықтың көптігінен аңғаруға болады деді. Қазақстандықтардың азаматтық парызын өтеуге деген ақыласы халықаралық сарапшылар мен журналистерді де таң қалдырған. Бұрын таңертең 8-де келсең де, кейінірек сағат 12-де келсең де адамдардың саны өте сирек болады. Бұл жол келгенде мен солай деп ойлап келдім өзім. Келемді, дауысты беремді, кетемін ғой деп. Бірақ сол сағат 11-ге таман келген кезімде мен адамдардың көпшілігін соншалығына қатты таң қалдым. Бұл дегендерің әрқайсысы өзінің келешегін ойлап, өзінің болашағын ойлап, тек қана өзінің емес, өзінің жаңағы семьясының, бала-шағаларының болашағын ойлап, соған дауыс беріп, осы адамға дауыс берсек, біздің келешегіміз жақсы болады ғой деген оймен келді ғой деп ойлаймын. Мен сайлауға бірінші рет қатысып тұрған жоқпын. Бұл жолы халық ерекше белсенді болды. Таңсәріден бөлімшелерге ағылып, ұзын сонар кезекке тұрды. Сондықтан саяси науқанда жоғары деңгейде өтті. Халықаралық байқаушылар мен сарапшылар да қазақстандықтардың дауыс беруге деген ынтасына тәнті болды. На избирательных участках присутствовали. Сайлау бөлімшелерінде президенттікке үміткерлердің сенімді өкілдері, қоғамдық ұйымдардан келген байқаушылар, халықаралық сарапшылар болды. Саяси науқанды 10,000-ға жуық отандық және 1,000-нан аса шетелдік байқаушылар қадағалады. Және олар дауыс берушілердің белсенділігін жоғары бағалап, өзге елдерге үлгі боларлықтай деп атап өтті.